Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Еңбек еленуімен құнды. Бүгін жетісулық бір топ азамат Қазақстан Конституциясына 25 жыл мерейтойлық медальмен марапатталды. Еліміздің дамуына титтей де бір қосқан үлесім шығар енді. Есімі ел есінде. Талдықорғанда Қазақстанның құрметті жолшысы, Алматы облысының құрметті азаматы Сейдахмет Шүрегеевке ескерткіш тақта орнатылды. Біздің ұрпағымызға керек дүние, ол тәрбиелік мәні бар. Оқырман назарына облыс әкімі қолдауымен жетісулық 14 ақын жазушының кітаптары жарыққа шықты. Барлықтарына көптеген рахмет айтамын. Мына мен 30 жыл, 40 жыл болды осы жазып жүргеніме, кітап шығарамай. Жаңа жолдау, жаңа мақсат, міндеттер тың серпіліс. Ел президентінің жаңа жолдауы елдегі экономикалық және әлеуметтік саланың дамуына жол ашып, қоғамдағы өзекті мәселелерді шешуге кең мүмкіндіктер беріп отыр. Бұған Алматы облысындағы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері сенімді. Бүгін этномәдени бірлестік өкілдері достық үйінде бас қосты. Жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты жаңа жолдауды талқылады. Жиында зейнетақы жинақтарына тұрғын үй сатып алу, аңсаған сәби бағдарламасы аясында квота санын көбейту, шағын және орта бизнес иелеріне қолдау көрсету сынды тақырыптар сараланды. Өзара пікір айтқандар мемлекет әрбір азаматының өмірін жақсарту жолында көптеген игі қадамдар жасап жатқанын құптай тарқасты. Өз жолдауында Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев жастарға көп көңіл бөлген болатын, жастардың тұрғын үйлерін туралы мәселелерді көтерді және де білім көтеру туралы айтқан болатын. Әлеуметтік мәселелерге байланысты жаңа идеяларын өз жолдауында көрсеткен болатын. Енді біздің мақсатымыз сол жолдарды, сол жолдауда айтылған ұсыныстарды осы жерде өзімізге іске асыру. Жолдау жүктеген маңызды міндеттерді бүгін облыстық ардагерлер кеңесі мүшелері де талқылады. Жетісулық қариялар қауымы маңызды құжатқа үн қосып, өз пікірлерін білдірді. Айтуларынша 11 негізгі бағытты қамтыған бастамада көп көкейіндегі күрделі мәселелер қамтылған. Бірі азаматтардың әлеуметтік әл-ауқатын арттыру. Ең алдымен баспана жағдайы, қазір екінің бірін толғандырып жүргені анық. Президент бұл жолы үйсіз-күйсіз жүргендерге әлеуметтік көмек көрсетіп, үймен қамту ісін ілгерілетуге тапсырма берген еді. Бұл шешімді ардагерлер қуана қолдап отыр. Қарапайым халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға басымды бағыт дейді олар. Басқосуға жуырда ғана облыс әкімі орынбасары қызметіне тағайындалған Рустам Әли де қатысты. Жас жаңа басшыға үлкендер батасын беріп, қызметіне сәттілік тіледі. Ең үлкен саясаткерлер осы ақсақалдар. Мен Рустам Алишке разы болатын себебім, енді келіп, осы бірінші ақсақалдармен кездесейін, осы кісілермен әңгімелесейін, осы кісілердің бір ауыз жаңа напутствиесін тыңдай, батасын алайын деп атқаны, менше болса, ол түсінгендік, болашақта мен ойлайым, өзінің өмір жолында, болашақ багажына үлкен қажетті дүниелерді бүгін өзіне черпіп етіп алып қалды ғой деп ойлаймын. 2021 жылдан елімізде аңсаған сәби арнаулы бағдарламасы іске қосылады. Жаңа жоба отбасылық демографиялық ахуалды жақсартуға бағытталмақ. Бұл туралы мемлекет басшысы қазақстандықтарға арналған жолдауында мәлімдеді. Қасым Жомарт Тоқаев елімізде әрбір 6-шы отбасы бала сүю бақытынан кенде екендігін айтты. Сауалнама көрсеткендей, жанұялардың 20%-ға жуығы аталмыш проблема салдарынан ажырасып жатады. Осыған байланысты мемлекет енді жасанды ұрықтандыру, яғни экоға бөлінетін квота санын 7000-ға дейін, яғни 7 есеге көбейтпек. Бұл өзгерістерді облыстық аналар кеңесінің мүшелері қуана құптап отыр. Ұлағатты аналар бұл шешімді халық санының көбейтуімен қатар отбасы құндылықтарының түсеріне сенімді. Аңсаған сәби бағдарламасы әрбір ананың, әрбір жас отбасына бір қуанышты, сүйінші хабар болды. Медицина, қазір ғылым дамыған кезде медицина жолымен жаңағы эко жасату арқылы 7000 квота беріледі деді. Бұл әсіресе жағдай төмен отбасылар үшін үлкен көмек.
Медаль тағып, мерейлер артты. Бүгін Қазақстан Республикасы президентің жарлығына сәйкес, жетісулық 17 азамат Қазақстан Конституциясына 25 жыл мерейтойлық медальдарымен марапатталды. Мемлекеттік наградаларын оларға облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли табыс етті. Еңбек еленуімен құнды. Карантинге сірінен кешігіп жетсе де, еңбекпен келген марапат мерей өсіред. Жетісудың бірқатар маңдайалды азаматтарына Қазақстан Конституциясына 25 жыл медальдарын табыс еткен Рустам Әли осылай деп тұжырымдады. Мерейтойлық медальдарды ел үшін еңбек етіп жүрген үлкен күшіге өз қолымен табыстады. Қатарында Наурыз Қылышбаев, Абай Құранбеков, Мейрам Жанаділов пен Сандуғаш Дүйсеновалар бар. Біз енді жасымыз келгеніне қарамастан бүгінгі жастардан қалыспай әлі де болса еліміздің Конституциясының талаптарын орындауға, оның ішінде адалдық пен әділдік деген тармақтарына өзіміздің айтатын сөзімізді айтып, өткен өмірімізді баяндап, дәріптеуге дайынбыз. Жетісу телеарнасы шығармашылық ұжым үшін үлкен абырой. Марапатталғандар тізімінде жаңалықтар қызметінің қосынары Наталья Хаменко мен Гүлназ Мұстафалар бар. Саналы ғұмырларының 20 жылдан аса уақытында аймақ дамуына ақпараттық үлес қосқан қос журналистің де кеуделері жарқырап, медаль тағып қайтты. Ал бүгінгі менің алып жатқаным енді осындай 25 жылдығына конституциямыздың бір сондай бір үлкен марапат, медаль. Енді еліміздің дамуына титтей де бір қосқан үлесім шығар енді соған берілген менің еңбегімді бағалаған осы азаматтарға рахметімді айтам тегі. Ал жалпы бұл жалғыз менің еңбегім емес. Карантин салдары жиын сән-салтанатсыз өтті. Көпшілік түсіністікпен қабылдады. Облыс әкімінің орынбасары амандық болса, той қуаныштар әлі де алда екенін айтты. Елмен жерге тыныштық тіледі. Алмат Хамит, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Есімі ел есінде. Бүгін Талдықорғанда КСРО еңбек ардагері, еңбек қызыл ту, құрмет орденінің иегері, құрметті жолшы, Алматы облысының құрметті азаматы Сейдахмет Балтабайұлы Шүрегеевке ескерткіш тақта орнатылды. Мәрмәр белгі ардақты азамат көп жылдар қызмет еткен Жансүгір көшесіндегі бас кеңсесінің қабырғасына ілінді. Жолсыз экономика көтерілмейді. Қай елдің болсын? Мемлекетке туристер келетін болса, жолмен бағалайды. Сейдахмет Шүрегеев, есімін ел ұмытпауы ұлықтауы тиіс тұлға. Қазақстанның құрметті жолшысы саналы ғұмырын жол көпір салуға арнаған. Сауапты іс, жарқын із, артында ақ жолдары сайрап жатыр. Ақ жол атты акционерлік қоғам, азаматтың ақ жолы атты үш томдық кітап қалды. Соңғысы ұрпағына өмір энциклопедиясы іспетті. Отец был человек, который научил нас жить. Әкеміз біз үшін мақтан, өмір жол энциклопедия. Ол бізді өсірді, білім әперді, адал еңбек етуге үйретті. Мен де құрылысшымын, жолшымын. Әкем көз түрісінде баулып кеткен. Ағам арман мұрагер еді, өмірден ерте кетті. Қызда болсам, ісін, ізін жалғастырып жатырмын. Сейдахмет Шүрегеев бір отбасының қариясы ғана емес, елдің қариясы болатын. Сондықтан есіміне, еңбегіне құрмет көрсетіп жатқан халқымызға атсалысқан барша азаматтарға алғысымды айтамын. Сейдахмет ата Ақсудың тумасы, Өскемен жол құрылысы институтының түлегі. Еңбек жолын 1961 жылы Ақсу жол пайдалану учаскесінен бастаған. Кейін аудандық облыстық деңгейде жол мекемелерін басқарды. 1992 жылы заман ағымына сәйкес Ақ жол акционерлік қоғамын құрды. 4 мәрте облыстық мәслихат депутаты. Ол Қабанбай батырдың ескерткішін орнатысып, Көтен Тәуіп Қоңырбайұлының тарихи кесенесін жаңғыртқан тұлға. Қаратал өзеніндегі көпірді де салды. Қандай да құрметке лайықты дейді, игі идеяға ұйытқы болғандар. Біздің ұрпағымызға керек дүние, ол тәрбиелік мәні бар. Егер де біз өткен ұрпақты ұмытатын болсақ, тарихымызды ұмытатын болсақ, онда қандай мемлекет болғанымыз деген сияқты. Сондықтан бұл ары қарай жалғасын табады. Біздің тағы да бірнеше іс-шараларымыз бар. Мысалы жаңағы ақсақалдар алқасының тарихын жазып отырмыз. Біз қазір кітап осы сентябрьдің аяғында шығады баспадан.
Атап өтерлігі Талдықорған қаласы бойынша өмірден өткен белгілі де беделді қарияларға 28 ескерткіш тақта орнатылмақ. Сейдахмет Шүрегейіпке қойылғаны алғашқысы. Тағылымды іс қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымовтың қолдауымен жүзеге асып жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда жетісулық 14 қаламгердің кітабы жарық көрді. Оның дені қазақ әдебиетінің шарықтауына сүбелі үлес қосып жүрген аға буын өкілдері. Рухани жаңғыру бағдарламасының 100 томдық жетісу кітапханасы жобасы аясындағы шара облыс әкімінің қолдауымен ұйымдастырылып отыр. Кітабы шыққан 14 ақын жазушының қатарында ардагер ұстаз Жұмабала Балақаранова да бар. Бұл оның жарық көріп отырған екінші кітабы. 500 данамен шыққан жинаққа көгершін, Қубала, Ақылдары сынды 100-ге жуық ертегенген. Автордың айтуынша бұл кітап бастауыш сынып балаларының түсінігіне бейімделіп жазылған. Мұның ішіне 40-қа жуық сценарийлер, сахналық қойылымға бейімделген ертегінің негізіндегі қойылымдар. Енді бұл енді балабақша менен бастауыш сынып оқушыларына, солардың тәрбиешілері мен мұғалімдеріне өте пайдалы еңбек деп есептеймін. Өйткені балалар сахнада ойнай отырып, ертегіні тікелей қабылдай алады. Оқырмандарымызбен табыстырып отырған, Баталов бастаған азаматтарға бәріне ризашылығымды білдіремін. Жетісу өңірі ақын жазушыларға бай өлкі. Олар жазған туындыларда тарих, ертегі махаббатта бар. Ең бастысы жарық көрген шығармалардан тәуелсіздіктің рухы сезіледі. Осы орайда Наурыз Қылышбаевтың Жаңаталап жастары, Жұмаш Арғынбайұлының Суықтөбе биігінде, Серік Әбікенұлының Арша жұпары, тарихи оқиғаларға негізделген зерттеулері де қалың оқырманына жол тартты. Сондай-ақ Жұматай Оспанұлының Қара жұрт, Гүлбақыт Қасеннің Жүрегімнің хаттары сынды поэзиялық кітаптардың да тұсауы кесілді. Барлықтарына көптеген рахмет айтамын. Мына мен 30 жыл, 40 жыл болды осы жазып жүргеніме. Кітап шығарамай, бұл өзі адам шығарамайды оны кітапты. Бір спонсор болмаса сол барлықтарына айтатыным рахмет. Жұмыстарына табыс тілеймін, сәттілік. Қазақ әдебиетінің руханиятына жетісудің қаламгерлерінің біраз кітаптарының тұсауы кесілді. Соның ішіндегі Твин Бук егіз кітап деуге болады. Жүрегімнің хаттары, Жүрегімнің хаттары атпен менің де жинағым шығып отыр. Облыс әкімінің қолдауымен шығып отыр. Алғыс айтамын. Махаббатсыз дүние бос деп абай айтқандай, ғашықтық жырлар жинаққа енгізілген. Негізінен сағыныш хаттары, сезім, мұң, қуаныш. Енді барлық оқырмандарға жүрегіне жол табады деп ойлаймын. Жалпы 2020 жылы облыс әкімінің қолдауымен 21 кітап жарық көрген. Алдағы уақытта бұл туындылардың барлығы аудан ауылдарда орналасқан 278 кітапханаға таратылады. Сондай-ақ Нұрсұлтан, Алматы қаласындағы орталық кітапханаларға да бір данадан беріледі. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Ақштың Форд компаниясы қызметкерлерін қысқартады. Ал Азия елдері Майсак тайфуннан зардап шегуде. Осы және өзгеде әлем жаңалықтары келесі топтамада. Американың Форд компаниясы 1400 қызметкерін қысқартпақ, өнімділігін арттырып, бәсекеге қабілеттілікті нығайту үшін Форд Мотор басшылығы осындай шешім қабылдапты. Қазір мұнда 30 мың жұмысшы бар. Енді зейнет жасына жақындағандарға үстемақы төлеп, өз еріктерімен жұмыстан босату көзделген. Келіспегендер мәжбүрлі түрде қысқартылмақ. Былтыр ұйым Еуропа, Оңтүстік Америка сынды елдегі 7 мың жұмысшысын босатқан. Айта кетейік, коронавирус салқынын бұл ұйымда көрді. Өндірістің азаюы салдарынан 2 миллиард доллар шығынға ұшырады. Францияның Куру аймағында Вега зымыраны ғарышқа сәтті ұшырылды. Бұл дәл осы айлақтағы сәтсіз сапардан кейінгі алғашқы ұшу. Тайфунға байланысты ғарыш кемесін аттандыру 2 күнге кешіктірілген еді. Ракетада 12 елдің 53 құрылғысы орнатылған. Сондай-ақ кемеде 2 словениялық жерсерік бар. Олар жерді суретке түсіріп, теңіздер мен ормандардың және ауыл шаруашылық жерлерінің жағдайын бақылайтын болады. Майсак таулы Жапониядан оңтүстік Кореяға жетті. Бұрқасын боран салдарынан 120 мыңнан астам үй жарықсыз қалды. Бұл елде жел сағатына 140 шақырым жылдамдықпен ұйытқыды. Дауылмен бірге жауын жауып, кей мекенді су басыпты. Бір адам қаза тауып, 22 адам зардап шекті. Ондаған тас жолды су шайып, 300 үй әуе рейсі кейінге шегерілген. Қазір апат аймақтарында құтқару және қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Ал дауыл қазіргі уақытта солтүстік Кореяға бет алыпты. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Өсімдіктер қорғауды қажет етеді. Қазақстанның өсімдіктер мен жануарлар дүниесін қорғау туралы заңында өкінішке қарай орман алқабынан тыс өсетін дәрілік шөптерді қорғау туралы қарастырылмаған. Енді заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілмек. Өсімдіктер дүниесі туралы Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі заң жобасын ұсынды. Бұл заң жобасын облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының өкілдерімен бірлесіп, табиғатты қорғау прокуратурасы және полиция экология департаменті мамандары қоғамдық талқылауға салды. Ұсынылып отырған заң 74 баптан тұрады. Осы заңда жаңағы басқа босалқы жерлердегі өсімдіктерді қалай жинау керек, қанша мөлшерде жинау керек, оның лимиті қандай болу керек, оны жаңағы бақылайтын орган кім болады, сол жөнінде нақты айтылған. Бүгінгі қоғамдық талдауға қатысушылардың көбі жаңа осы заң нормасын қабылдаудың қажеттігін қолдады. Онлайнда алдауға болады. Қазір әлеуметтік желіде қылмыстың осы түрі көбейіп кетті. Олар бұрынғыда есепшоттан ақша шешумен шектелмей, адамдармен тілдесіп, ресми құжаттарды әп-сәтте құзырлы мекемеге бармай-ақ электронды төлем арқылы жасап береміз дейді. Заңсыз құжат дайындаушылар жүргізуші куәлігі мен әскери билеттің арнайы құнын да белгілеген. Мәселен, 60 мың теңгеге көлік жүргізу куәлігін, 150 мың теңгеге әскери билетті алуға болады. Алайда бұл жалған әрі заңсыз. Мамандардың айтуынша, осындай алаяқтар арбауына түскендер Алматы облысында да аз емес. Сондықтан Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қызметкерлері мұндай жалған хабарламалардан сақ болуға шақырады. Если оформляем сейчас, будет стоить на 10 тысяч меньше. Азаматтар қазіргі таңда өз парақшаларына немесе жаңағы заказ берген адамдардың парақшасында видео түсіріліп, жаңағы құжатпен рахметтерін айтып, жаңағы көп видео түсірілді. Ол құжатты біз нақты жаңағы берген адам жасап берді ме, оны білмейміз. Сондықтан да ол құжатты заңды ма, заңды емес па, немесе ол өзінің бұрыннан келетін құжаты ма екен, ол құдай біледі. Сондықтан да әрбір нәрсені істер алдында ойланып бір шешім қабылдайық. Бокстан Алматы облысының ерлер құрамасы Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Карантин шараларының жұмсаруына орай спорт залда жаттығуға кіріскен. Жерлестеріміз қараша айында республикалық жарыста командалық есепте жүлдегер атануды көздейді. Нұрым Дүйсенбеков 7 жылдан бері бокспен айналысады. Түрлі деңгейде өткен жарыстардың жеңімпазы. Биыл наурызда ерлер арасында облыс чемпионы болып, өңір құрамасына алынды. Ендігі мақсат Қазақстан біріншілігіне топ жару. Жас былғары қолғап шебері елішілік жарыса 57 келі салмақта бақсын айт. Қазақстан республикасында қарсыластарым таңын. Балаларға дайындық жақсы, ағайсы оған дайындап отыр, Түрлібек Серікбек соларға қарсы. Сол Алматы облысының үмітін ақтап жатырмыз деп ойлаймын. Алматы облыс құрама командасы 4 айлық үзілістен соң спорт залға кіріп, жаттығып жатыр. Күніне 2 уақыттан шеберлігін шыңдайды. Карантин ережесін сақтай отырып, жабық кешенде 3-4 боксшыдан кезегімен дайындалады. Боксшылардың көңіл күйі жақсы, жарысқа дейін бабына келеді дейді бапкерлер. Қазір біз мына көбінесе мүшікті көп істемедік, далада жүрдік қой. Сол көбінесе залдың ішінде мүшікте, сонын жеке-жеке өздерінің әдістеріне жұмыс істеп отырмыз. Парда тұрып отырмыз. Основном бізге парда тұру керек, сол керек болып отыр. Сонда осы айдың аяғында 20-сынан бастап бастықтарымыз рұқсат берді. Тағы бір 5-6 бала шақырамыз, сөйтіп сондай бір жұмыстар жасап отырмыз, айласын жасап отырмыз. Қазір боксшылар арнайы дайындық жүргізіп жатыр. Ел біріншілігінің өтетін жері әзірге белгіленген жоқ. Ол болашақта анық болып қалады дейді бапкерлер. Сол жарыста үздік шыққандар келер жылы болатын әлем біріншілігінде ел намысын қорғайды. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттар осындай болды. Келер күні амандықта қауышайық. Сау саламатта болыңыздар.